Я 18 мың ғаламның иесі, жан берген, жаратқан, жасаған ием, мына Шағбан шәріптің құрметіне, бүгінгі пенделердің ырзық несібесі бөлінетін, барлық күнәсі кешірілетін, барлық күллі дұға тілектері қабыл болатын Барат түнінің құрметіне жасаған дұғаларымызды қабыл ете көр. Адамзаттың құт бесігі жерімізді соғыс өртінен сақтай көр. Әлем елдерінің патшаларына туралық бере көр. Қасиетті әулиелеріңнің асыл тәндері сіңген, пірлер көз жасымен суарған, ерлер қанымен жуған Қазақстанымызды тажалдың таптауынан, Яжуж Мәжуж қауымының қаптауынан, ібіліси діндар мен сайтани сұмдардың арбауынан, жемқорлардың талауынан, қанқорлардың қанауынан сақтай көр. Қазақияның жоғалған, тоналған, жат елдерге асырылған барлық дүнияуи, рухани қазыналарын шын иесіне қайтарып бере көр. Қазақ ұлтына сол қазынаны қабылдап, көтеріп алатындай иман, қанағат, жүрек бере көр. Ата діні мен ата тіліне ие болатын ұрпақ келтіре көр. Ел басқарып отырған жандарға ұлтын сүйетін сезім бере көр. Қазағымызға ұлы жолда тәубеден жаңылмас сенім мен төзім бере көр. Азаматтарымызды алауыздықтан, атқа мінгендерімізді жалмауыздықтан сақтай көр. Қазақтың даласын ерендердің есігіне, қаласын берендердің бесігіне айналдыра көр. Ата заңымызды алтын заманның сүйіншісі қыла көр. Алланың ақ періштелері әмин деп, Құдайдың сүйген құлдары, әмбие, әулиелер медет бере көр. Әумин.